Баспана алуға қажетті бастапқы жарнаның мөлшері азайтылды, жеңілдік кезекте тұрған көп балалы аналар мен толық емес отбасы мүшелеріне жасалған. Биыл бұл тізімге мүмкіндігі шектеулі жандар да қосылды. Бұл бақытты отбасы бағдарламасындағы өзгерістер. Жалпы биыл ел көлемінде 17,1 миллион шаршы метр аумаққа тұрғын үй салынады деген жоспар бар. Пәтер алуға қатысты тың бастамалар жайында Раушан Сайлауқызы тарқатады. Елуден асқан Бақтыгүл Қамбарова 5 жылдан бері пәтер жалдап тұрады, баспана алуға шамасы жоқ. 4 баланың асыраушысы өзі ғана, тапқан таянғана күнделікті тамақ пен киімнен аспайды. 4 балам, күйеу балам, қызым тұрып жатырмыз, 6 кісі, неберемен 7 кісі тұрып жатырмыз мына кішкентай жерде. Кейде ана тосым үйіне барам бір күн жатуға, бір күн ана үйге барам, әйтеуір сөйтіп жүрмін әр жерде қонып. Осындай аналарды қолға алса еді, біз жаңағы кезегіндегі пропискаға да тұра алмай жатырмыз. Тұрақты тіркеу жоқ, сол себепті үй кезегіне де тұра алмайды. Елімізде баспанаға мұқтаж отбасылардың нақты есебін болжау қиын. Тек кезекте тұрғандар саны 590 мыңдай. Үкімет оларға арнап жалдамалы және несиелік бағдарламалар әзірлеген. Мәселен, жағдайы төмен отбасылардың жалдау ақысының 50% енді мемлекет төлейді. Ал несиелік жеңілдікпен деп отырғанымыз бақытты отбасы және шаңырақ бағдарламалары. Бұл 2% бен және 5% ол бізде осы кезге дейін жұмыс жасап келген бағдарламалар. Халық көп айтады, бақытты отбасы бағдарламасы, шаңырақ бағдарламасы деген. Тек ол жерде бізде алғашқы жарна әрқалай болған 10%, 20%, енді тек 10%-дің мөлшерінде алғашқы жарна құю арқылы 20 жылға займ алуға болады. Және де ол жерде 2%-ға мүмкіншілігі шектеулі азаматтарды және семьясында мүмкіншілігі шектеулі азаматты тәрбиелеуші отбасыға сол категорияны қосып отырмыз. Ал кезектегі қалған азаматтар 5% жеңілдікпен шаңырақ бағдарламасы арқылы баспаналы бола алады. Жұмысшы жастарды қолдауға арналған бағдарлама 2025 жылға дейін жалғасады. Биыл үш қаладағы 3000 жастың үйлі болуына мүмкіндік бар. Ал халықтың өзге санатына қандай үй алу тетігі бар десек, биыл отбасы банкі әкімдіктермен бірлесіп моноқалаларда ипотекалық бағдарламалар әзірлемек. 7-20-25 бағдарламасы да әлі тоқтаған жоқ. Әйелдерге арналған Умай жобасының да игілігін көрген жөн. Әскерилер үшін әскери баспананың жұмысы да жалғасуда. Ауылда тұруды қалағандарға да жағдай жасалып отыр. Ол үшін жұмысшы елді мекендегі жеке кәсіпорында 5 жыл жұмыс істеуі шарт. Кәсіп иесімен арадағы келісімге сәйкес оған жаңа үй салынады, бірақ шығынның 50%-ын мемлекет өтейді. Демек, екі тарап та ұтылмайды. Бірі үйлі болса, бірі тәжірибелі маманын сақтайды. Жалпы тұрғын үй саясатын дамыту жөніндегі заңда біраз бастамалар бар. Әзірге құжат мәжілістің қарауында жатыр. Раушан Сайлауқызы, Советхан Жағиев, Бахтияр Омар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.